Климаты мен топырағына қарай Еле ауданына қарасты Жетіген ауылында бау-бақша мен көкөніс көлемі күн санап көбейіп келеді. Көктем басталғалы диқандар нарықта сұранысы жоғары. Қауын мен қарбыз, қырқабат пен асқабақ, қияр мен қызанақ сынды өнімдердің тұқымын себуге кірісіп жатыр. Арпа, бидай мен жүгері дәні тағы бар. Жетігендегі Жүнісіп шаруа қожалығына тиесілі 28 гектар жер телімі бар. Оның 25 гектарына 40 қабат, 3 гектарына асқабақ егеді. Биыл қыста жер қара болды десе де, көктем басы жаңбыр мол жауды. Топырақтың қазіргі ылғалы жаман емес, оның үстіне диқандар қолдан келген технологияны жасап жатыр. Өздеріңіз көріп тұрғандай, мынау жаңадан тұқым себілген алқапқа түгелдей салапан төселіп жатыр. Бұл салапандардың пайдасы күн төбеден қадалып түскенде топырақтағы ылғалды сақтаса, тағы бір жағынан дақыл өседі, оның айналасына арам шөптерді өсірмейді. Ерте көктемнен бастап қыс түскенше осы алқап басында 12 адам бел жазбайды. Ал күзгі көкөністің нарықтағы сұранысы жоғары. Еңбегің қатты болса, татқаның тәтті болар деген. Осы мартта бастадық. Ноябрды аяқтаймыз ғой. Ноябрдың соңдарында аяқтаймыз. Енді әртүрлі капуста ғой бізде. Цветной бар, брокколиң бар. Домалақ алаңында не капуста, ол гектарына 30 тоннаға дейін береді ғой. Ал даланың төсін емгеліп 30 жылға жуықтаған Шақайып шаруа қожалығында 77 гектар жер телімі бар. Оның 60 гектарына даларуы жүгері дәнін себуге дайындалып отыр. Қазіргі сәл ерте. Қалған 17 гектарына түгел бау-бақша өнімдері мен көкөніс тұқымын сеуіп, алқапта жұмыс қызу жүріп жатыр. Айта кетсе, қожалық елдегі алғашқылардың бірі болып, соны 90-шы жылдардың басында тамшылатып суғару технологиясын енгізген. Жерасты суын пайдаланады. Сәйкесінше өткен жылғы қуаңшылыққа қарамай, жүгерден ауыз толтырып айтарлық өнім жинаған. Былтыр қанша 11-12 тонна гектардан алдық. Биыл енді жұмыс бақата қазір болып тұр. 1-2-3 күннен кейін уже морковты бастаймыз себуге. Сонда кейін постепенно арбуз, жүгері. 15 мартта бастадық, где-то майдың басында уже бітеді. Бір ай. Жетіген ауылдық округінде биыл жалпы 8100 гектардан аса алқап игерілмек. Оның 3500 гектарына арпа, бидай және жүгері сынды дәнді дақылдар себілсе, 2000 гектарына көп жылдық шөп, тағы 1000 гектарына көкөніс, ал қалған 500 гектарға бау-бақша өнімдері бапталмақ. Жетіген ауылдық округі өзі мына бақша өнімдері мен көкөніс өнімдері мен жақсы дамып келе жатқан округтардың бірі. Енді биылғы жылға мына наурыз айынан бастап егістік алқабын жырту жұмыстары енді басталып, мына парник дейміз, ең бірінші сол жұмыстар басталды. Мына қазір мына сәуір айы болды, егістік алқаптары жанданып, бүгінде мына техникалар саны да шаруаларында өздері мына ауа райы жақсы болғанының себебіне байланысты жұмыстар қызу жүргізіліп жатыр. Айта кетсек, диқандар жылдағыдай жеңілдетілген бағамен, яғни 194 теңге шамасында дизель отынын пайдалануға қол жеткізіп отыр. Ал ауа райы қолайлы болып, тіршілік нәрінен тапшылық көрмесе, алтын күзден мол өнім күтпек. Құрманжан Қасымжанұлы, Жетісу арнасы.